Ұлттық статистика бюросы 1 шілдедегі халық санын жариялады. Жаңартылған дерекке сәйкес, қазір елімізде 20 139 914 адам өмір сүреді. Бұл көрсеткіш халық санының 5 айда 100 000 адамға өскенін көрсетіп отыр. Тұрғыны тығыз орналасқан аймақтардың көшін Алматы қаласы бастап тұр. Одан кейін Түркістан облысы, Алматы облысы, Астана және Шымкент. Миллионнан аса тұрғыны бар облыс қатарында Жамбыл мен Қарағанды өңірлері бар. Ал Ақтөбе тұрғындарының саны 943 615 болып тізімге ілінуге ниетті болып отыр. Қазақстандықтардың басым бөлігі 12 552 583 қалалықтар, ауылда 7 587 331 адам тұрады.